Қайырлы күн, студенттер! Мен Талдықорған жоғары политехникалық колледжінің химия-биология пәндерінің оқытушысы Санқайбаева Гүлжан Жолдасбекқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы қаныққан көмірсутектер, алкандар, гомологты қатар, номенклатурасы мен изомериясы алкандардың қасиеті. Оқу мақсаты – қаныққан көмірсутектер туралы білу. Сабағымыздың мақсаты – алкандардың гомологты қатары, құрлысы, табиғатта кездесуі, алынуы, физикалық, химиялық қасиеттерін біледі және түсінеді. Халықаралық номенклатура бойынша формулалары берілген алкандарды атайды, құрылымды формулаларын жазады және алкандардың химиялық қасиеттерін қолдана отырып, реакция теңдеуі арқылы есептер шығара алады. Алкандардың қоршаған ортаға әсерін түсінеді және өмірден мысалдар келтіреді. Бағалау критерийлері алкандардың гомологты қатары, құрылысы, табиғатта кездесуі, жану өнімдерін біледі, екінші физикалық химиялық қасиеттерін біледі, үшінші халықаралық номенклатура бойынша формулалары берілген алкандарды атайды, құрылымдық формуларын жазады және алкандардың химиялық қасиеттерін қолдана отырып реакция теңдеулері арқылы есептер шығарады. Төртінші, алкандардың қоршаған ортаға әсерін түсінеді, өмірден мысалдар келтіреді. Олай болса, балалар, сіздерге мынадай сұрақ қойғым келіп отыр. Метан дегеніміз не? Естулеріңіз бар ма? Осы сұраққа жауап беру үшін, қазір біз мына бір бейне баянға назар аударсақ. Біз қазбалы отындарға тәуелдіміз. Көмір, мұнай және табиғи газ әлемдік энергияның шамамен 90% құрайды. Олар әр түрлі күйде болғанымен, барлық үш отын түрі тарихи кезеңге дейінгі өсімдіктер мен жануарлар қалдықтарынан тұратын көмірсутектер. Бүгінде біз қолданатын отындардың көбі алғашқы динозаврларға дейін миллиондаған жылдар бұрын өмір сүрген тірі организмдерден қалыптасқан. Бірақ бұл қалдықтар қалайша қуатты энергетикалық ресурстарды түзе алады? Өсімдіктер күн энергиясын сіңіріп, оны фотосинтез деп аталатын биологиялық процесс арқылы пайдалануға жарамды энергияға айналдырады. Өсімдіктер мен жануарлар өлгеннен кейін, оларды микроорганизмдер шірітіп, ыдыратады. Осы процесс арқылы ежелгі органикалық заттар өзіндегі химиялық энергиясымен бірге қабаттар астында көміледі. Уақыт өте, қысым мен жылу материалды қысып, құрамынан су сияқты заттарды шығарып, концентрацияланған көміртегін қалдырады. Және бүгінде біз білетін қатты, сұйық немесе газ түріндегі қазбалы отындарды қалыптастырады. Мұнай мен газ теңіз түбіндегі жануарлардың органикалық қалдықтарынан пайда болады. Көмір негізі теңіздік заттардан емес, жердегі өсімдік қалдықтарынан қалыптасқан. Бүгінде бұл отын терең жер астынан өндіріледі. Қазбалы отын түрлері бізді дайын энергия көзімен қамтамасыз етеді. Бірақ олар ұзақ қалыптасатын болғандықтан, қазбалы отындар адам өмірінің кезеңінде алмастырылмайды. Яғни олардың энергия көзі ретінде басымдылығы шектеулі. Және қалпына келмейді. Олай болса, балалар, сіздер жаңа көріп өткенде бейне баяннан, табиғи отындарды көріп отырсыздар. Көмірді көрдіңіздер, мұнай туралы, газ туралы көрдіңіздер. Яғни метан табиғатта көп тараған көмірсутек, метан өсімдіктер мен жануарлар организмдерінің анаэробты микробтар әсерінен ауа қатыспай ыдырауы нәтижесінде түзіледі. Батпақты суларда, тас көмір шахталарында кездеседі екен, яғни табиғи газ негізінен метаннан тұрады екен. Мұнай өндіргенде бөлінетін газдың құрамында да метан көп болады. Көмірдің кен орындарында кездесетін метанның мөлшері табиғи газ құрамындағы метанмен салыстырғанда едәуір артық деп болжануда.
яғни табиғи газдың негізгі құрам бөлігі 80-97% метаннан тұрады екен олар. Олай болса, метан дегеніміз бұл алкандардың алғашқы өкілі болғандықтан метан қатарындағы көмір сүтектерде деп те аталып жүр, сол себептен де біз енді алкандарға тоқталайық. Сонымен алкандар дегеніміз молекула құрамындағы өзара тек дара байланыстар арқылы байланысқан алифатты қаныққан көмір сүтектер. Жалпы формуласы CN H2 плюс 2. Метанның гамолтты қатарына тоқталайық. Метанның гамолтты қатары гамолттар құрылысымен қасиеті ұқсас, бір немесе бірнеше H2 тобында айырмасы бар, жалпы формасы бірдей заттар. H2 топтары гамолттық айырым деп аталады. Гамолттық айырым деп аталады. Мына жерде көріп отырғандарыңыздай, алкандардың гамолттық қатары берілген. Яғни метан, этан, пропан, бутан, пентан, гексан, гептан, октан, нонан, декан. Енді мына бір кестеде көңіл аударсақ, радикалдар жұптаспаған электроны бар бөлшектер. Яғни радикалдың формуласы берілген, мысалы метил радикалы, оны жаңа сан атауы моно. Бір ғана көмірдегіде тұр. Екінші C2H5 радикалы етил деген радикал, онда сан атауы D деп тұр. Яғни екі көмірдегінің бар екендігін білдіреді. Келесі радикалдың атауы пропил C3H7. Мұнда көмірдегі үшеу. Келесі C4H9 бутил радикалы, мұндағы көмірдегінің сан атауы, яғни саны 4, тетра деп аталады екен болар. Келесі радикал мұнда C5H11. Пентил деген радикал, мұның сан атауы пента деп аталады екен болады. Енді алкандардың изомериясы мен номенклатурасына тоқталайық. Мұнда көріп отырғандарыңыздай сіздерде құрылымдық формула берілген. Ең алдымен тізбекті таңдап алуымыз керек. Одан кейін барып көміртектердің, яғни радикал қай жағына жақын орналасқан, сол шетінен бастап нөмірлеп алады екенбіз. Сонымен енді атауын берген кезде балалар көріп отырғандарыңыздай, екінші көмір сүтекте метил деген радикал жалғанған, яғни ұзын сүзбектің аты бутан. Олай болса, 2 метил бутан. Енді балар, алкандардың ең қарапайым өкілі метан деп бағына өз сөзімді айтып өттім. Олай болса, мына жерде көріп отырғандарыңыздай, алкандардың ең қарапайым өкілі метанның шар өзекті моделі және масштабты моделі берілген. Алкандардың құрылысына тоқталатын болсақ, балалар, енді мұнда метанның молекулалық формуласы берілген. Нүктемен белгіленген метанның электрондық формуласы, сызықшамен белгіленген метанның құрылымдық формуласы. Енді балалар, метанның кеңістіктегі пішіні берілген, мына суретте көріп отырғандарыңыздай. Олай болса, балалар, енді біз метан алкандарға тоқталып өтсек. Бейне баянға назар аударыңыздар. Алкандар алифатты қосылыстарға жатады, яғни олар бензол секілді сақиналы емес. Ашық тізбекті көміртек атомдарынан тұрады. Алкандардағы барлық байланыстар дара болады. Ең қарапайым алкандар метан, этан және пропан деп аталады. Олардың барлығында sp3 гибридтенген көміртек атомдары болады, яғни барлық сутек атомдары көміртек атомдарының айналасында тетраэдр түрінде орналасады. Оның пішінін ең қарапайым алкан метанның молекуласынан анық көруге болады. Бұл 4CH-сигма байланыстарынан құралған жоғары дәрежедегі симметриялық құрылым. Этанның жағдайында әр көміртек атомының бір-бір, яғни жалпы 2 sp3 гибридті орбитальдардың бүркесуі нәтижесінде ядра аралық ось бойынан CC байланысы түзіледі. Бұл байланыс CH байланысынан ұзынырақ. Үзу тізбекті молекулалармен сипатталатын алкандар қатарының алғашқы мүшелерінің формулалар тізімін жасайық. Біз қосылыстардың белгілі бір тәртіптегі тізбегін алдық. Осы қатардың әрбір келесі мүшесінде алғашқысына қарағанда CH2 тобы бір данаға артық екеніне назар аударыңыз. Жалпы формулалары бірдей, химиялық қасиеттері ұқсас, ал құрамдары бір немесе бірнеше CH2 тобына өзгеріп отыратын заттардың тобы гомологтық қатар деп аталады. Біз қарастырған жағдай алкандардың гомологтық қатары. Енді
балдар, мында жана бейнебайы мен танысып, тамашаладыңыздар, енді метанның құрылысын толықтырып өтейін. Метан молекуласының кеңістіктік пішінін қарастырайық, мына сіздер көріп отырған суреттегідей. Бұнда көміртегі атомның ESP3 гибриттенген пішіні дұрыс емес гантел тәрізді 4 электрон болды, 4 сутегі атомдарының шар тәрізді ES бұлттарымен қаптасып, 4 сигма байланыс үзіледі. Метан молекуласының кеңістіктік пішіні тетраэдр тәрізді, көміртегі мен сутегі байланыстарының осьтері арасындағы бұрыштар 109 градус 28 минутқа дейін. Тетраэдрдің 4 бұрышында сутегі атомы орналасқан, ал дәл ортасында көміртегі атомы орналасады балдар. Келесі, біз енді алкандардың табиғатта кездесуіне тоқталып өтейік. Сонымен балдар, метан табиғатта көп тараған көмірсутек. Метан өсімдіктер мен жануарлар организмдерінің ауа қатыспай ыдырауының нәтижесінде түзіледі. Батпақты суларда, тас көмір шахталарында кездеседі. Табиғи газ негізінен метаннан тұрады 80-97%-ға дейін. Мұнай өндіргенде бөлінетін газдың құрамында да метан көп болады. Алкандар негізінен табиғатта кездеседі. Газ тәрізді алкандарды табиғи газ бен мұнайға серіктес газдардан алады. Сұйық алкандар мұнайдың, қатты алкандар мұнай, тас көмір мен озон керейдің құрамында болады. Енді балдар физикалық қасиетіне тоқталып өтейік. Алкандардың бастапқы 4 мүшесі газдар. Пентадан бастап, пентадеканға дейін сұйық заттар. Ал құрамда көміртегі және одан да көп көміртегі атомдары бар жоғары молекулалы алкандар қатты заттар болады. Алкандар полюссіз қосылыстар. Олар судан жеңіл және сумен араласпайды. Сол сияқты басқа полюсті еріткіштерде де ерімейді. Органикалық еріткіштерде ериді. Алкандар жанғыш заттар болып кеткен болар. Енді балалар, алкандардың біз алмұнда тоқталайық. Өнеркәсіпте алкандарды мұнайды фракциялап айдап, және жоғары алкандарды крекингілеп алады. Метанның гамоктары 500 градустан жоғары температурада көміртегі атомдары арасындағы көміртек атомдарының арасында байланыстары үзіле айырылады. Нәтижесінде құрамы қарапайымдау, көміртегі атомдарының сандары азырақ көмірсутектер түзіледі екен балалар. Екінші алынуында вирус реакциясы арқылы жүреді. Вирус реакциясы бойынша алкандардың галоген туындыларына метал натримен әсер етіп алады. Келесі үшінші алынуында метанды зертханада алюминий карбидін гидролиздеп алуға болады екен балалар. Енді балалар, мен алкандардың химиялық қасиеттеріне тоқталайық. Ол үшін алдымен мына бір бейнебаянды көріп тамашалайық. Жалпы химиялық инерттілік алкандарға тән қасиет. Көміртек, сутек және көміртек-көміртек байланыстары тұрақты және берік болып келеді. Сол себепті олар жоғары температурада қыздырылғанша немесе ультракүлгін сәулеленудің әсеріне ұшырамайынша үзілмейді. Алкандардағы көміртек-сутек байланысы аздап қана поляризацияланған. Өйткені сутек және көміртек атомдарының электр терістіліктері шамалас болып келеді. Сол себепті алкандар көптеген негіздердің әсеріне ұшырамайды. Сонымен қатар, дара байланыс түзетін сутек және көміртек атомдарының қышқылдармен әрекеттесуге қатысатын бөлінбеген электрондары болмайды. Алайда парафиндер атауы алкандарға толықтай сәйкес келмейді. Өйткені химиялық қосылыстардың қажетті қоспасын тұтатқан кезде оттек пен алкандар арасында қарқынды реакция жүреді. Алкандардың жану реакциясы күнделікті өмірде жиі қолданылады. Мысал ретінде автокөлік қозғалтқышындағы жану реакцияларын келтірсек болады. Алкандар оттектің артық мөлшерінде жанғанда көміртек диоксиді мен су түзіледі. Бұл процесс толық жану деп аталады. Және іс жүзінде мысалы үйлерді жылытуда, автокөліктерді қозғалтуда қолданылады. Алканның жануы кезінде көп мөлшерде энергия бөлінеді және түзілетін өнімдер улы емес. Егер оттек жеткілікті мөлшерде болмаса, көміртек диоксиді мен судан бөлек көміртек моноксиді де түзіледі. Бұл реакция толық емес жану деп аталады және реакция нәтижесінде өте улы газ көміртек моноксиді түзіліп
жану барысында бөлінетін энергия мөлшері де аздау болады. Сондықтан бұл реакция жағымсыз реакциялар қатарына жатады. Егер оттек мөлшері өте аз болса, қарапайым көміртек және су түзіледі. Толық емес жанудың бұл түрі де жағымсыз саналады. Өйткені бөлінетін энергияның мөлшері өте аз болады. Сондай-ақ түзілетін өнімдердің бірі қара күйе потенциалды канцероген болып табылады. Метан және хлор газдарын қараңғыда араластырғанда олар реакцияға түспейді. Алайда қоспаны ультракүлгін сәулеленуге ұшыратса, реакция қарқынды түрде жүре бастайды. Бос радикалды орынбасу реакциясы деп аталатын бұл реакция үш сатыда жүреді. Олар тізбектің басталуы, дамуы және үзілуі деп аталады. Ал енді балалар, химиялық қасиеттері бойынша бейнебаянды көріп шықтыңыздар. Енді соған толықтырулар жасап өтейін. Бірінші, галогендену реакциялары. Алкандардың практикалық маңызды реакцияларының бірі жарықтың немесе жоғарғы температураның әсерінен іске асады. Сутектердің орнын галогендерге алмастырғанда алкандардың галоген туындылары түзіледі. Метанның хлорлану реакциясы жарықтың немесе температураның әсерінен жүреді. Реакция метанның хлор туындыларын және хлорсутек түзе жүреді. Келесі екінші реакция болар нитрлеу реакциясы. Нитрлеу кезінде сутегі атомы нитротоппен алмасады. Бұл реакцияны орыс ғалымы Коновалов 1888 жылы ашқандықтан Коновалов реакциясы деп аталады. Қысым мен температураны аздап арттырғанда алкандар сұйылтылған азот қышқылымен орын басу реакциясына түседі. Келесі үшінші балалар химиялық қасиеті айырылу реакциясы. Мұнда метанды жоғары температурада, яғни 1000 градус температурада шамасында ауа қатыстырмай қыздырған кезде жай заттарға айырылады екен балалар. Келесі төртінші қасиеті бойынша реформинг реакциялары нәтижесінде алкандар ароматты көмірсутектерге, мысалы гексан, бензолға айналады балалар. Келесі химиялық қасиеті изомерлену реакциялары барысында көміртектің арасындағы байланыстары үзіліп, түзу көміртек тізбегі тамақталады. Бұл үрдіс өршіткі қатысында және қыздырған да жүреді. Келесі тотығу реакциялары алкандарды тотықтырғанда спирттерге, альдегидтерге, карбон қышқылдарына тағы басқа қосылыстарға айналады. Жану алкандар түзетін ең маңызды тотығу реакцияларының бірі болып табылады. Көмірсутектерінің қолданылуының негізгі бір саласы жану реакциясы нәтижесінде энергия бөлінуіне байланысты. Ауада қыздырғанда алкандар жанып тұтанады. Оттек жеткілікті болса, көмірсутек толық тотығып, реакция нәтижесінде көміртектің 4 валентті оксиді мен су түзіледі және жылу бөлінеді. Енді алкандардың қолданылуына тоқталайық. Отын ретінде кеңінен қолданады, іштен жанатын двигательдердің отын ретінде қолданады. Мына суретте көріп отырғандарыңыздай балалар, үй тұрмысында газ баллон тұрмыне кей балалар өздеріңізге таныс, сонымен бірге басқанда жанғыш отын ретінде кеңінен қолданатындығын көрініп тұр. Енді келесі суретте балалар, яғни өндірістік күйе, яғни картриджі, резина дейді, типографиялық бояуларда, органикалық заттарда, еткіштер алуда, тоңазытқыштарда, метанол алуда, ацетилен алуда кеңінен қолданылады екен балалар. Енді балалар бекітуге тапсырмалар беріледі. Бұл тапсырмалар дұрыс жауабымен ұсынылады, өздеріңіз орындап дұрыс жауаппен сәйкестендіріңіздер. Бірінші тапсырма – өзіндік жұмыс. Мұнда бірінші тапсырма бойынша мына көмірсутектердің графиктік формуласын жазып, рационалды номенклатура бойынша атаңдар. А 2-3 диметилбутан, А 2-2 3-3 тетраметилгексан, Б 2-2 диметил 3-3 диэтилгексан. Енді дұрыс жауаппен сәйкестендіріңіздер. Яғни өздеріңіз орындаған тапсырмаларыңыз дұрыс жауаппен сәйкес келеді деп ойлаймын. Келесі екінші тапсырма, мына айтылған тұжырымдардың қайсысы шындық, қайсысы жалған екенін анықтаймыз. Бірінші балалар, алкандардың жалпы формуласы CN H екен плюс 2, я немесе жоқ. Екінші, алкандар ан жұрнағымен аяқталады, я немесе жоқ.
Келесі метан батпа газы деген атауға ие. Метан отынын ретінде қолданатын газ. Метан табиғи газын құрамында болады. Алкандар жанбайтын заттар. Метан шақтадағы жарылысты туғызатын газ. Алкандар полюсті қосылыстар. Келесі алкандар орын басу, айырлау, изомерлену және тотығу реакцияларына түседі. Бұл тапсырманың дұрыс жауабы мінеке балар. Сіздердің орындаған тапсырмаларыңыз дұрыс жауаппен сәйкес келеді деп ойлаймын. Келесі балар. Жеке жұмыс. Теориялық білімді зерделеу. Есептер шығару. Үшінші тапсырма бойынша есеп шығарасыздар. Мұнда бірінші есеп бойынша шығымы 86% болса, 30 грамм көміртектен алынатын метанның көлемі қалыпты жағдайда қанша. Екінші, массасы 60 грамм метан жанғанда түзілетін көміртектің 4 валентті оксидінің зат мөлшері қанша. Келесі үшінші есеп, егер жағуға 246,4 литр оттек жұмсалған болса, жанған пропанның көлемі қалыпты жағдайда қанша. Осы есепті шығарыңыздар. Мұнда балалар есептің шығарылуы дұрыс жауабы берілген. Есептің жауабы сіздерде бірдей болды деп ойлаймын. Есептеріңіздің жауабы дұрыс жауаппен сәйкес келгендігіне мен сенемін. Олай болса балалар, сабағымыз осымен аяқталды. Сіздерге үй тапсырмасы ретінде кітаптарымыздан 65 пен 66, 67 параграфтарды оқимыз, 64 беттегі нөмір 2 есепті шығарамыз, 68 беттегі нөмір 5, 6 жаттығулар нөмір 3 есепті шығарамыз. Сонымен бірге алкандардың табиғатқа әсері жайлы түрлі дерек көздерінен алынған ақпараттарды жинақтап, таныстырылым ұйымдастырыңыздар. Сабағымыз аяқталды балдар, сау болып тұрыңыздар.